Мадина айтпақшы, бірден мына жерде сыйлық бар, ана жерде пакеттің ішінде алма бар. Әр қатысушыға Ерке Бұланның тарапынан сыйланған кәде бұл, және мен сөз берген едім. Қыздар мен жігіттер ренжіп қалады. Болмайды, мен міндетті түрде сөзімде тұруым керек деп бүгін алып келіп отыр екен. Енді бүгінгі Айжан мен кездесуі Карина мен Абылайға қарағанда көңілдірек болады деген ниетпен. Ниетпен ортаға Ерке Бұланды шақырамыз. Келе ғой. Ерке Бұлан, кешеден бері енді бір түрлі әңгімелер қозғалып жатыр, сенің де есімің аталып жатыр, Айжанның да есімі аталып жатыр. Не болып жатыр? Сөйлескенде, қалай айтса болады? Енді мына жақта айтып жатыр ғой, досың, сен досың бетіне айтуың керек дейді. Мен досым бола тұра өзгенің просто так сөзіне де сене беруім керек емес, просто мен оның реально өзім нақты көзбен көрмеймін. Бірақ екеуінің араларын қалай? Мен Айжан екеуімізде барлығы жақсы. Барлығы жақсы. Яғни түнде менің досым сендердің үйлерінде не істеп жүр деген сұрақты қойды ма, жоқ па деген сұрақты қоямыз қазір. Айжанға да сұрақтарымыз бар. Және Айжан жаңағына YouTube арнасында берілген сұхбатқа кәдімгідей біраз ашуланғаны бар екен. Өз айтып беретін шығар, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Қатысушыға бізге алмаларын әкеліп, қуантып жатыр, Айжан, мен де қарым-қатынасымыз жақсы дейді. Бірден Айжанды шақырып алайық ендеше. Менің ойымша, Айжан, келіңіз ортаға. Айжан, қош келдіңіз. Көңілгеніңіз қалай енді? Біраз ашуланып та, қуанып та отырғаныңызды көрдім енді. Эфир басында біраз уайымдадыңыз, сонымен ашуландыңыз. Қателеспесем, Мадинаның пікірлері ашуландырған сияқты ғой сізге YouTube арнасында айтқан. Жаңағы алатын қыз болады. Иә. Басқа қыз жүретін қыз болады деген ба? Сол ашуландырды ма сол пікірлер? Өйткені дәл осы Каринаның әңгімесінен кейін айтты ғой бұны. Дұрыс емес сияқты менше айтқан әңгімесі. Дұрыс емес? Қай жер? Қыздарға өйтіп бөлуге болмайды. Егер, например, Мадинаның өзіне сен жүретін қызсың деп айтса, оған обидно болады, сол үшін ондай нәрсе айтылмау керек. Жалпы қыз тарапынан бұндай дүниенің айтылуы орынсыз. Қыздар тарапынан айтқан орынсыз. Орынсыз дейді. Енді сіздің ойыңыздың жеке пікіріңіз ғой өзіңіздің, менің де өзім жеке пікірім бар. Жалпы олай айтқаным рас, жігіттер көбінесе бөледі солай. Жүретін қыз, үйленетін қыз деп. Мысалы, қыздар айтады да, жігіттер айтады, мен деген осындай жабық киінетін, иман жүзді қызға қараймын, ештеңе істемейтін дейді да, бірақ жүреді басқа қыздармен. Сондай фактілер бар. Сол жөнінде айттым. Және сол фактілерді айттым дейсің ғой. Бұна жерде талай қатысушылар наразы ма, қолдау атырмалар. Сен қолдайсың бұл наразысын ма? Жоқ, қолдамаймын әрине. Мен жана естіп қалдым, айтады да. Сонда қалай, сұрақ қойды Венера ханым, сонда қалай сен жіктейсің? Қандай қыздарды алады, қандай қыздарды тек қана жүруге десе, мен деген экранға көрінбейтін, жабық үйде отыратын қыздарды алады деп ойлаймын. Сен өзің Мадина Абылайға ренжейсің, екі сөздің басын қоса алмайды деп, өзің олай сөйлей алмасаң, мән мағынасын келтіріп, онда сөйлеме. Бірінші ойланып, ой таразысына сал сен сөздеріңді, содан кейін барып аузыңнан шығар. Сен жөн жосықсыз сөйлеме. Сен біріншіден өзің отырсың осы жерде. Сен өзіңнің қосып, өзіңе ғана мен деп айтсаң, мен ештеңе демейтінен өзіңді санай бер. Мен алатын қыз немесе жүретін қызбын деп. Ал басқа мына жақта отырған басқа 10 қызға сенің өйтіп тіл тигізуге хақың жоқ. Өзіңнің атыңнан сөйле. Мен енді өзімнің тарапымды түсіндіріп өтейін. Сен жігіттердің олай бөлетінін де білмейсің. Олай есі дұрыс, ақылы бар жігіт олай бөлмейді жүретін қыз. Мен барлық жігіт деп айтқан жоқпын. Жігіттердің ойынша кейбіреуінің дедім. Барлық жігіттер деп айтқан жоқпын.
экранда деп мен мына нәрсені айтқым келген. Біз осы экранда отырғаннан кейін осы жаққа үміткерлер келді, жаңа үйлеріне жігіттерді кіргізіп деген тақырыптар шықты. Яғни бұлар экранда отырғандар бізді де солай ойлайды деген оймен мен айттым соны, иә. Мадина. Өйткені Карина да келіп отыр, Айжан да келіп отыр, мысалы, жігітті үйіне кіргізген. Яғни кіргізіп отқан адам экранға шығып отқан адам. Бізді де солай ойламасын деген ниетпен айтқым келді. Мадина, мүмкін сен жүретін қыз шығарсың жай ғана. Мүмкін сен жай ғана жүрген қыз шығарсың. Может, саған ешкім үйленбейді, мысалға. Сен де мысалы Жанғалидің студиясына барып жүрсің ғой? Ол үйі ғой. Деп барсам студиясына. Вот ол үйі ғой. Студиясына барсам үйі ғой. Ол үйі ғой. Жоқ, мырза, мен барсам ол мені кешке қайта үйіме апарып тастайды күнде. Және де мен барсам ол жоқ, енді 10-ға 11-ге дейін енді, иә? Ол апарып тастайды студиясынан кейін. Жоқ, бұл қалыпты, иә. Жоқ, деймін. Енді біз қыздар жігіт ретінде ғой енді. Сен дұрыс емессің. Жоқ, Айза, сен Шахмырза, енді біз таныстық үстіндеміз, біздің сезіміміз бар, біз таныс жүрміз. Әсіресе, сендер таныстық үстіндесіңдер, сен не істеп жүрсің оның үйінде? Біз күнде кездесеміз, ол үй емес қой, студиясына жұмыс жасайды. Енді жоқ, үй алыс болғандықтан стройка жүріп жатқан білесіңіздер ғой. Сол жақта тұрады, сол жақта түнейді. Енді Шахмырза, иә, бірақ деген мен айтқым келгені, біз қыз бен жігіт ретінде соған қадам басып жүрміз, және де менің азаматтық некеге. Шахмырза, неге сразу азаматтық неке деп айтасыз? Қараш, мысалы, азаматтық неке деген, мысалы, айырмашылығы, жай кездесіп жүрген қыз бен жігіттен айырмашылығы, тек қана сол үйде. Өйткені, мысалы, мен бір қызбен кездесіп жүрмін, оны үйінен қарсы алам, бір жаққа қыдырамыз, үйіне шығарып салам, анасының қолына табыстаймын. Бұл ара қатынас қыз бен жігіттердің. Ал егер, мысалы, мен онымен бірге тұрам, біз бірге сол үйден шығамыз да, киноға барамыз да, қайтып сол үйге қайтып келіп чай ішеміз деген, ол азаматтық некенің көрінісі. Жоқ, Шахмырза, олай емес. Мен студиясына барсам, ол жақта обязательно бірнеше адамдар болады. Оның қасындағы достары, студия, запись жасайтын балдары болады. Азаматтық некеде де ол жерде ата-анасы болуы мүмкін. Шахмырза, қарындастары. Не тағы жатсыз ғой, азаматтық некеде олай емес қой. Жай ғана. Онда маған мысалы былай жіктеші, Айза. Мысалы кездесіп жүрген қыз бен жігіттің және де азаматтық некенің айырмашылығы қандай? Жоқ, енді мен барып алып қасына күні түні жатып алып қонатқан жоқпын ғой, Шахмырза. Қандай айырмашылық? Ну, айырмашылық в том, что сен қыз бен жігіт кезінде жай ғана кездесесің, кешке кетіп қаласың, қасында қонуға қалмайсың. А, бірақ сол кездесуді сол үйде жасауға болады. Шахмырза, енді біз орта қалай, біз бірнеше адамдарды көзінше алдында эфирде азаматтық неке деген мен үшін енді қыз барлық киім кешегін жинап, жігіттің үйіне көшіп барса, жігіттің үйінде жаңағы жуынатын бөлмеге кірген кезде кәдімгідей екі тіс тазалайтын шөткесі тұрса, кәдімгі қыздың заттары тұрса, бірге тұрып жатса, бірге ұйқыдан оянса, бірге ұйқыға жатса, демек ол азаматтық неке деген сөз. Ал енді Айзаны азаматтық некеге жатқыза алмаймын мен. Шахмырза, неге сізге ауыр пікір не мың таң жатсыз, азаматтық неке деген? Жоқ, енді сен айтып отырсың ғой, бұл менің пікірім, бұл сен, мен мысалы менің пікірім, мысалы ешқандай некелік қарым-қатынасымыз жоқ, қыз менің үйімде жүретін болса, ол да бір азаматтық некенің көрінісі деп қабылдаймын. Біз оның студиясына мен барамын, бірақ мен барғанда ол жақта бірнеше адамдар болады, достары болады. Аснат пен Қазбек келеді кешке, мысалы біз бәріміз отырып әңгіме айтамыз, шай ішеміз, сосын мен кетіп қаламын кешке үйіме. Осы ғана азаматтық неке деген ол жақта там даже не пахнет, Шахмырза. Мысалға бізде Сафин, Данияр мен Мариям бар ғой, иә, өзіміздің жұбымыз, бетке ұстар. Мысалға Мариям да күні кеше ғана Дубайдан ұшып келді және бірден Даниярдың үйіне беттеді, иә, Даниярдың үйіне кірді. Ол жерде анасы бар, анасымен шай ішті. Данияр болмаса да мысалға жиі-жиі барып тұрады. Алдыңғы маусымда да оны талқылаған едік, бірақ енді жігіттің үйіне барды. Демек ол бір азаматтық некенің көрінісі деп айта аламыз ба? А, демек Айза Жанғалиға үйіне қонаққа барып жүр. Иә, қонаққа барады ғой. Шахмырза, туған күні болды кеше, құттықтап тортымды алып барып кеттім, иә, және де кешке ол қонақтар кеткеннен кейін мені үйіме апарып тастады көлігімен. Және күнде солай болады, біз әрбір кездесуімізден кейін үйіме шығарып салады машинасымен. Шахмырза, сіз маған қазір бүкіл елдің алдында қатты не тағып жатырсыңыз, қайт ауыр. Менің ойымша алдында Шахмырза сіз айттыңыз ғой, Жанғалидің ол студия емес үйі деген кезде Айза уже өзіне қою керек еді да преградаларды. Үйі деп Шахмырза айтты ма, значит Шахмырза бір нәрсе біледі. Енді мен ол үйге бармаймын. Мадина, сен жүретін қыз болып әңгіме айтпашы, жақсы ма осы жерде? Пікір көтерамын. Тұрмысқа шығатын қыз болсаң қайда қалдың? Баяғыдан бері неше жасың, әлі шықпадың ғой, бірде бір бай алған жоқсың әлгі осы күнге дейін. Қайда жігіттерің, жұп болған жігіттердің барлығы қайда? Қайда күшті болсаң неге параға шықпадың осы күнге дейін? Сен шықпайды ғой әлде отырсың осы жақта бай іздеп. Жақсы, сен де отырсың ғой, тура солай. Шахмырза, ладно, мен байдан қайтып келген қызбын, маған тұрмысқа шығу өте қиын. Мадина жап-жас, если бы она такая идеальная была бы, неге байға шығып кетпейді баяғыда? Значит, бір үлкен бір пичинасы бар ол қыздың, значит, бірдеңесі не то ол қыздың. Сол үшін байға шыға алмай жүр осы күнге дейін. Айза, басылшы.
саған нақты ешкім сен азаматтық негізде тұрып жатсың деген жоқ, саған сұрақ қойып жатыр. Сондай көрінісі бар сияқты, тек қана менің ойым, ал сенің ше қалай деп жатыр. Неге отырып кетесің ғой? Халыққа бір сондай ой тастағанда, халық уже өз ары қарай алып кетеді ғой. Азаматтық негізде сен тұрып жатсың ғой. Жоқ, мысалы мен саған былай түсіндірейінші, мысалы Айза қара. Менің ойымша, жігітке қыздың тек қана екеуі болған кезде үйіне қонаққа баруы да орынсыз. Қалай ойлайсыздар? Яғни орынсыз. Білмеймін енді, қажетсіз. Жарайды, барған күннің өзінде де оны бір жариялап, мен сенің еденіңді сыпырдым ғой деп елдің алдында айтатын тақырып емес. Шахмырза, енді в том-то и дело, то, что мен әйдізіне барған жоқ. Мен әрбір барған сайын оның қасында достары, ағалары, даже Мерей мен Наргиздің өздері де қасымызда болады. Әрдайымда біз барған кезде Шахмырза, әйдізіне ешқашанда біз қалмаймыз ол жақта. Шахмырза, шынымен, сіз қазір маған жаман бірне айтып тұрсыз. Келу немесе қыздардың жігітке қонаққа бару. Жаңа ғана мен Каринаға айтқан сөзімді естідіңіз бе ән жерде сіздер үміткер бөлмесінде? Естідіңіз, иә? Және сонда мен айтқан едім, Айжанға да менің сұрақтарым бар. Яғни абылай айтады, мен сағат түнгі бірде келдім, таңғы сағат 5:30-ға дейін сол үйде қалдым дейді. Және ол үйде сіздер де растап отырсыздар, ол да растап отыр, үш қыз болыпты. Ол үш қыздың ішінде сіз де барсыз. Менде мынандай логикалық сұрақ туындайды. Мен мысалы қызбын, түнгі бірде менің тұрып жатқан үйіме бірге тұрып жатқан қыздың жігіті келеді бірде, және 5:30-ға дейін қалады. Осы жерде менің логикам жарылды. Сіздікіші. Бұл жерде енді абылай келгенде біз абылаймен уже бір айдай таныспыз ғой. Менде мүмкін арам ой болмады, мүмкін ол үйге кірген кезде бір нәрсе болып қалады ау, абылай немесе абылайға қыз көзін сүйеді, немесе абылай қызға көзін сүйеді деген нәрсені мен, например, ойламадым да. Мен жұмыстан келген адам, мен шаршап жатып демалып ұйықтап қалдым. Иә, сіз мысалы айттыңыз, иә, мен кешірек келдім деп. Мысалы сіз үйіңіздің жаңағы кілтін аштыңыз, құлыбын аштыңыз, есікті аштыңыз, кіріп келдіңіз, қарасаңыз абылай отыр. Қандай реакция болды? Енді күт деп айтты, мен осында отырмын дегеннен кейін мен артық сұрақ қоймадым даже. Мысалы мынандай дүние ақылға сыймдырақ болмас па еді? Мысалы абылай өте қуаныштымын, иә, күт деп айтқанына. Бірақ бұл жерде біз де тұрамыз негізі, кішкене ыңғайсыздау болады. Кешіш жаным әшейін, сыртта күте тұра аласың ба деген сияқты. Оны сол кеше мен де сұрақ қойдым да, сол оны даже маған айтпағансың, не үшін? Маған түсіндіріп айтты, что мен кірдім да өз бөлмеме жаттым, мен өзі шаршап тұрмын просто так. Оны мен ойлаған да жоқпын, что оны айту да керек деп. Вообще мен просто ұйықтадым и все. Мен вообще абылай келгенде, мен кірген кезде үйде отырғанын көрдім. Ол маған айтты, что күт деп айтты қызы. И сол үшін мен өзі комнатама бардым да жаттым, болды. Ары қарай өзі ол жақта не болды, не істеді білмеймін, мен де естідім оны деді. Сосын мен оны айттым, сен естімесең не үшін олай, жоқ, қалай айтса болады, өзің көзіңмен көрмесең не үшін олай кінә артасың? Мысалы маған да айтып жатсыңдар кеше. Ол түсінікті ғой, бірақ мысалы мен таңғаламын да, үш қыздың да тарапынан бұндай, яғни сен не істеп отырсың мына жерде деген ой туындамағаны. Түнгі бірден кейін жаңағы 5:30-ға дейін үйлеріңде отырса, яғни біртүрлі жарайды. Боптық. Мүмкін қазір заман басқа шығар, түсініктер басқа шығар, мүмкін мен ескірген шығармын. Бопты, жарайды, түсіндім делік. Жаңағы Каринаның айтып отырған әңгімесі кеше, абылай мен Еркебұлан түсінгенім бойынша сіздерге барған, иә? Жаңағы бір біріміздің артын жаппайық, ашпайық деген сияқты әңгімені айтып отыр дейді Карина. Абылай айтады, жоқ, біз жалпы мәселені талқылауға бардық. Жалпы мәселені талқыладық. Карина өтірік айтып отыр. Кімдікі дұрыс, бұл тақырып неге қозғалу керек пе? Қозғауға болмайтын нәрсе ма деген сияқты нәрсені ғана талқылады. Сөйтіп қозғауға болатын ба? Негізі жоқ. Каринаға сіз айттыңыз, яғни бекер қозғадың бұл тақырып. Негізі керек емес тема. Анайы тақырыпта бұл халықтың алдына шығару үшін. Деп Каринаға айттыңыз. Өте ұят нәрсе, өйткені барлығымыздың ата-анамыз көріп отыр. Және біз әлі де бір ақиқатына жете алмадық. Карина өтірік айтып отыр ма, абылай өтірік айтып отыр ма деген мәселеде. Карина мысалы айтады, Еркебұлан мен абылай келді де бір біріміздің артын ашпайық деген сияқты ұсыныспен әңгіме жүргізілді дейді, абылай жоқ дейді. Оқиғаның куәгері ретінде сізден сұрайық, ондай әңгіме болды ма, біз бір біріміздің артын ашпайық деген әңгіме болды? Артын ашпайық деген болған жоқ. Болған. Демек Карина өтірік айтады. Ақылдастық просто. Жоқ, былай болды. Мен эфирден абылай екеуміз шықтық. Маған Айжан жазды. Мен кеше Айжанға да ашулы болдым да, мен эфир кетіп бара жатқан кезде мен айттым, не істеп отырсың, мен саған не айтамын деп.
И потом мен шыққан кезде маған жаз жіберіпті үйге жаққа кел. Сен не үшін Айжанға ашулы болдың? Мен түсінбедім, неге Айжанға? Себебі ол мен оған осы уақытқа айтқан, ол жаңа алдында Абылай менде ұрысты деп алдында айтып отты. Мен айтамын, ол саған не істеп қойды Абылайға сен қарсы нететіндей. Жоқ, кешір ерке болам, бірақ Айжан өзі жеке дара бір тұлға, оның бір адамға ренжуге, немесе бір адамға сыйластық танытуына өзінің жеке дербес құқығы бар деп ойлаймын. Және құрбысының мүддесі тапталып жатқан кезде, құрбысын қорғау ретінде жалпы бір пікір айтуға да мүдделі деп ойлаймын. Жоқ, құрбысы мүдде, мүддесі. Және сенің не қатысың бар деп айта алмайсың, өйткені сенің көзіңше құрбыңның, досыңның тағдырын мысалы балтамен шауып жатқан кезде үндемей отырсаң, сен қай жерің дос? 20 жерден ол балтамен шауып жатқан жігіт сенің жігітіңнің досы болса да, адамгершілігің қайда қалды деген. Жоқ, мен оның просто айтқым келгені былай болды. Кеше шынымен де Айжан келіп шықты да айтты. Ол шынымен анау Абылай алдында ерегісіп айтқан сияқты болып қалды да, әңгіменің барлығын. Жоқ, былай айтам. Енді мен шынымды айтсам, мен Айжанға, мен білесіздер, мен алдында айттым, жақын арада үйленемін мен уже. Мен Айжанның бұндай темада болғанын, жаңағыдай араласқанын да қаламаймын да. Мен айттым, не үшін сен ондай темаға араласасың? Олар өздері біледі, өздері шешіп алсын. Сен зачем ол жерге айтасың? Сен нақты көрдің бе, мысалы, сен фактың болса айт, мысалы, еркебан мені. А мен онда жарайды деймін де, мен Абылайға айтамын, не істеп жүрсің бауырым? Мынауың не, мен сені как досым деп жүрсем деген сияқты айтамын. Демек қазір Каринаның бүкіл кешегі айтқан дүниелерінің бәрі өтірік болып шықты ма? Өтірік деуге де, шын деуге де келмейді оны. Ол не ол сонда? Білмеймін, Абылай мен Каринаның ара қатынасы тоқтады, бұл темада жабылу керек деп ойлаймын мен. Деп ойлаймыз. Жарайды, бұл теманы жабатын болсақ. Мысалы, қараңыз, Еркебұлан, сен үйленем деген шешім шығардың деп отырсың. Мен, мысалы, үйленем деген шешім шығарған Еркебұлан болсам, кеше Абылай Каринаның шақыртуымен менің болашақ жарымның үйінде түнепті, 5:30-ға дейін. Тағы да 3 қыз бар. Ертең оның жігіттері келсеш. Деген сұрақты қоятын едім. Жарнамадан кейін қоятын шығар. Алыстамаңыз. Айжан есімді жұбымен, және жарнамаға дейін Шах Мырзаның қойып кеткен сұрағын қоясың ба қызыңа? Енді... Есіңде бар ма? Қарашы, дәл сондай жағдай мысалы. Айжан келді жұмыстан шаршап мысалы. Түнгі уақытта өзі ұйқысы келіп, әрең-пәрең кәдімгі үйіме жеттім ау деп есігін ашса, енді мысалы білмеймін кім, Айдананың жігіті отыр енді. Ондай жағдайда жарайды деді, күттеп отыр екен, жарайды деді де бөлмесіне кіріп кетіп қалды. Сен үшін бұл қалыпты ма? Қалыпты дегенде қалыпты емес, себебі оны мен естіген жоқпын, осы эфирде шығып естігеннен. Мен кеше сол үшін бұмен ерегісіп айтып қалдым деп, ренжісіп айтып қойдым деп айттым. Тура осындай жағдайды не Абылай маған айтпаған үшін, или ол енді Абылай айтатындай зат емес, мен Абылайдан ондай зат күтпеймін. Но бірақ именно қызым маған не үшін оны ескертіп айтпады, что Абылай келді, үйге кірді деген сияқты. Мен сол үшін ренжіп кеше айтқан болатын, не үшін сен ондайды айтпайсың? Енді оны мен айтатын, енді онда не, онда сен оны маған жаңдай. Абылай ниетті бүйтті деп енді кеп айтып отырсың, енді маған барлығы айтып жатыр, еркебұлан осылай осылай деген. Бірақ қарашы, Айжан, қандай әділетсіздік, е? Мысалы, сізге келеді де айтады, сен неге Абылайдың келгенін айтпайсың деп. Ал Абылай енді оны айтуға тиісті емес. Неге? Ну, Абылай ол жерге енді, мысалы, сіздер айтып отырсыздар ғой, енді басқаның қызы жігіті келуі мүмкін. Мен бірақ енді досымның именно жаңағындай менің қызыма барды деген. Сен есіңде ме едің, мысалы, 5 маусымда айттым ау деймін, сол мысалды. Менің досым, жан досым үйленді. Тойына болдық, мен күйеу жолдас болдым. Содан кейін сол тойдан 3 күн өтті де, айтатты, кешке кел, бәріміз отырып, достар жиналып шай ішейік деп. Мен ертерек босадым да келдім. Досым екеміз үйінде кездесуіміз керек еді. Келсем, жаңағы келін жан есікті ашады, болды. Досым үйде ме? Жоқ, үйде емес, әлі келмеді. Айда кім бар? Ешкім жоқ. Тұра тұр. Хабарластым, қайдасың? Мен жолда кептелісте тұрып қалдым, кешірші, белгіленген уақыттан кешігіп бара жатырмын. А жарайды, онда келінжан айтады, кіріңіз шай ішіңіз, тұра тұр, мен медетпен бірге келемін дедім, отырмын. Жоқ, енді бұл менің ойымша, яғни бар ғой, бұл бір әулелікті насихаттамайды, бұл енді бір түсінік, бұл түсініктерді кәдімгі бізге көшеде, отбасында ағайын, туысқандар, ағалар түсіндіреді, яғни біздің ұлт қашанда артық ауыз сөзден қашқан.
яғни қойшы айналайын, артық ауыз сөз тудыруы мүмкін. Я сен оны ақтай аласың, өзі шақырды ғой дей аласың, я кірдім, ал сен кептерсе тұр қапсың, бір шыны шай ішкенінде тұр, не тұр деп айта аласың. Бірақ оны айтудың қажеті не оның алдын алуға болатын болса? Деген сияқты ой ғой. Және де, мысалы, білмеймін, менің досым, менің қызымның үйіне барып, бірден беске дейін кәдімгі түнеген екен, бірақ маған айтуға тиісті емес деген дүниелерді де мен түсінбеймін. Тиісті деп ойлаймын. Абылайдан енді мен ондай, енді Абылайға мен лично өзім досым ғой, енді досым болғаннан кейін дос, жан достар бір-біріне сенеді ғой. Ондай әрекет күтпеймін. Екіншіден, Айжан айтты ғой, что менің өзім бөлмемде жаттым мен. Мен оны сөйлесіп, там отырған жоқпын, мен өзім кешігіп келдім. Түсінікті сенің әңгімең. Сол жарайды, өздеріңнің арақатынастарыңда не болады? Бізде вроде вот мына тема вообще не түседі. Бізде негізі барлығы жақсы болып келеатқан. Кеше біз эфирге шығуымыз керек болған, осы теманың кесірінен біз үлгермей қалдық. Оның алдыңғы күні кездестік. Видеоларда бар. Видеоларда. Көріп алайық оны. Екеуі бірдей кейіні оғаны. Да, негізі от, бұлай болған негіз. Алмалар тилап отырма, осы алмалар жинауға баруым керек болған. Сол өзіміздің бір жексенбі күні. Жексенбі күні мен Айжанға айтқан, Карина, Абылай төртеміз, бәріміз барайық алма бақта, сол бірге алма жинайық. Рахмет алмаларың. Апорт емес қой деме бұл? Жоқ, апорт емес. Айдар етко. Сосын сол жерге барайық дедік, сонымен барлығы келісті, иә, таңертең шығамыз. Сонымен кешке қарай звондап хабарласып айтты, мен бара алмайтын болдым, себебі жұмыстарым шығып қалды. Сонымен жарайды, Абылайға да айтып едім, Абылай, менде жұмыстарым бар, жарайды, ешкімге нетпей қойын, шынымен де. Өзім бара салайын. Өзім барып сол жинап келдім, кешкісін келіп сол сразу сол жаңа алманында видеода көрсеттім, сол сарқыт ретінде апардым, дәмін көрсін деп. Вот сол күні кездесіп, одан кейін пандемия кеше осындай жағдай болды. Болды, одан кейін мысалы кеше сол бардым, мен просто білмеймін. Оны білеміз ғой, ең бастысы осы жағдайлардың бәрі екеулерінің арақатынастарына әсер еткен жоқ па? Бір ренжісіп қалып, ұрсып қалып, яғни сенің досың менің құрбымды ренжітті, сен менің досыма неге сөз айтасың деген сияқты ренжісілер. Бұл жерде ақылға салып шешкен дұрыс деп ойлаймын. Мен кеше барлығын түсіндіріп айттым. Болмайтын затқа шынымен де ренжісе берсең, ода түк шықпайды. Бұл да дұрыс шығар. Бұл жағынан мысалы. Қатысушыларға кезек берейік, Нұрсұлтаннан басқа қол жоқ. Мен Айжанға сұрақ қойғым келіп отыр. Қаншалықты көп өтірік айтасыз сіз? Қиын сұрақ негізі. Өтірік айтпайын десең, өтірік айтқаным болады. Енді бағана Жандурдың айтқан сөзіне қосылғым келіп отыр да. Сенің досың кім? Маған айт, кім сенің досың? Мен айтамын, сен кім екенсің де. Өткенде сіз айтқан едіңіз Абылайға, мен сен туралы бірдеңе айтатын болсам, сен мына жерде отыруға лайықты болмайсың деп. Қазір енді сіздің айтып отырған сөзіңіз шын ба, өтірік ба, оны білмеймін, үйтіп. Енді қаншалықты дұрыс? Сіз өзіңіз осындай ситуацияда қалсаңыз, қалай жасайтын едіңіз? Қандай сәрекет болады? Ақиқатты айтатын едім, білетін нәрсемді. Сіз де айтпайтын едіңіз? Жоқ, просто андай, осы мәселелер болатқанын шатасып кетті да, сонымен қай жері шын әңгіме, қай жері өтірік өздері түсінбей қалған сияқты да. Болады ғой, ондай сияқты. Сен құрбыңмен өзіңнің ондай сценарий құратын болсаңыздар, енді дұрыстап құрмайсыздар ма, чтобы бірақ жаңағы жауабыңыздан аңғарып отырғаным, сіз де айтпайтын едіңіз дегеніңіз, демек бір жасырылып қалған дүние бар. Яғни айтылмай айтпай ақ қояйықшы соны деген бірдеңе бар. Қоя салайық осылайынан. Өйткені Абылай мен Каринаның арақатынасы тоқтағаннан кейін бұл әңгіме біздің арақатынасымызға кері әсерін тигізбей ақ қойсын деген ниетпен. Тигізуі мүмкін дейсіз ғой. Талқыламай ақ қояйық. Бұл қате, бұл қате. Просто былай. Сен де Абылаймен кездескенсің. Жаңа сіз айтқандай бірдеңе болмас бұрын. Неге? Айжан да Абылаймен кездескен. Неге? Сәкен, бірдеңе бұсытпаш. Ашығын айтқанда былай. Қарсы қызарып кетті, қызым жауап бере алмайды даже. Жаңа сен айттыңыз ғой, не болмас бұрын алдын ала ойластыру керек деп.
Мен вот осын мысал кеше де айтып татуласқан себебіміз мен ескертіп айттым мысалы. Маған мысал кеше айтты, Еркен сен білесің ғой деп. Мен иә, маған да айтқан. Мен естігем осы әңгімен. Что сондай болды деп. Жоқ, естігем, но мен нақты көрген жоқпын ғой. Мен досыма сенем, мен не деймін, досым айтады жоқ, болған жоқ болған. Енді екеуі өтініп отыр ғой, жарайды енді, жабайық мәселені. Айтпасақ та ақиқатты, әйтеуір екеумізге кедергісін тиіп кетер деп. Мадинаның пікірі бар екен. Бірінші күні қошемет оқыңыз. Менің ойымша бұл жерде у молодых жоқ жауапкершілік. Негізі сен біреудің үйіне кірсең, сен уже жауапкершілікті жауап мойнына аласың. Өйткені менің мамам енді заңгер деп па? И заңгер болғанда біреу жігіт мысалы үйіне кірсе, ол уже не ішінде болғаны бәрі соның мойнына болады. Демек, тағы да қыз біреу өзі кірсе, уже мысалы дело не рассматривают дейді ғой. Ешкім, да я, ол қыз кірді, ол қызды не заставляли деп, ол қызды мәжбүрлемеді. Кірлеуге. Тағы да мысалы ағылшындарда бір эксперимент жасалған. Мысалы бір қыз милостыню просила. Қайыршылын сұраған, қайырымдылықты. Сонда бір еркекті ол кішкентай қызға жоқ, ол тонып, өзі түреді. Ешкім қасына келіп, оған ответственность алғыс келмеді. Сен неге өзін тұрсын, сен неге бір өзінсін дегендей. Өйткені, бәр жерде, жерде менің ойымша жоқ жауапкершілік. Жауапкершілікті ала білу керек дейсіз ғой. Ерке Бұлан, бұл тақырып жарайды. Мадинаның өз пікірі, енді сенің қызың айтып отыр, қозғамай қояйық деп. Бұл пікірді бәлкім сендер үшін өздерің жапқыларың келсе жапқанда дұрыс шығар. Таныстықтарың жалғаса ма ең бастысы? Әрине жалғасады. Таныстықтарың жалғасады, ешқандай кедергі жоқ. Түсінікті, ендеше Айжан мен Ерке Бұланның таныстығы жалғасады, ал шағын жарнамадан кейін біз кешеден бері бастаған дүниені жалғастырамыз. Үшінші кезең, қалай өтеді, не болады, кім жеңеді? Алыстамаңыздар.